И сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Мансур KZ. Біз бүгінгі серияда, достар, біз бүгін Ютубтан қарайтын боламыз. Қалай да біз бұны қарамайтын боламыз, біз бүгін басқасын қарайтын боламыз. Жақсы, ал осы оны істеу үшін, достар, былай жазамыз: Али KZ. Біз Майнкрафт, міне, міне, осыны көргім келді. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Али KZ. Міне, көріп Бүгін отырғандай. біздер Майнкрафт, яғни төрт бұрышты адамдарды ойнайтын боламыз, достар. Мынау мен. Сондықтан, достар, давайте лайктарыңызды басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Төменде «Подписаться» деген қызыл кнопка бар. Яғни осы Майнкрафт ойында сіздер сұраған болатынсыздар. Сондықтан, достар, мен осы ойынды түсіріп тұрмын. Ойбай, менің қасымда құбыжық жүр ғой. Мен қайдамын өзі? Ё-моё, кімсің, ей? Ол действительно Мико арнасы, описаниеда бар екен шамалы. Не? Сен мына жерде не істеп жүрсің? Ей, мен деген мына жерде адасып кеттім, мен жаңа келдім. Че там? Сен жалғызсың ба, достарың жоқ па? Иә? Сен кімсің? Құбыжық емес, достар, ана. Жерден ұстап жүрген монстр малықсың. Көрінбейтін рекордер қосып алып. Монстр? Иә. Мына жерде Төбелесесің ба, е? Е, Бытшың сен суасың, Жоқ. сен жағана Енді. тұрып алып, не қатырып жатсың? Е, мен Сен деген ана жағаға сөйлеп тұрған тұрғанда- орыстар. Е, мен суға жүзе алмаймын. Бері кел, қырылғың келіп тұр ма? На, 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 на. Ай, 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 ей, Е, на, на, уа, тиді ма? Қалай екен, е? Қытықтамашы, Е, қыдырбек. өліп қалдың ғой, е, топас. Е, сен кімсің, е? Келем, мен әлі қайтып келемін. Қайтып келемін? Ё-моё, Міне, ойбай. мен енді Қаш! Ойбай! Сен мені жаңа өлтірдің бе? Ё-моё, сен ба не? Е, тоқта, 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 брат, тоқта, тоқта. Кімсің сен? Мен Микомын. Е, мынау Мико екен ғой, ё-моё. Адамды қорқытып, бәсе сен. Жаңа мен мына зомби ма, бір сегіз аяқ па, анау не? Монстрмын дегенге, ё, сеніп қалдым ғой еще. Ағаш басында тұрдым ғой. А, сыртынан көріп тұрсың ба сен? Е, достар, бұл Мико Плей деп жазып қойған екен Мико. Е, ары қарай, артыңда біреу келе жатыр. Әне, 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 зомби ма? Ұр, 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 ұр. Е, ұр, ай, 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 ай. Абайла, абайла. Кім мынау? Кім мынау? Ей, кімсің, е? Жотан, не істеп жүрсіңдер, ей? Кім мынау, е? Е, кімсің, е? Е, сендер менің аймағымда не бүлдіріп жүрсіңдер, а? Мынаның не мынау, бәрі кімнің аймағы? Е, құрсыншы, кетейікші. Аймағына сиіп кетеміз, е. Е, кімсің, е? Төбелесесің ба, е, екіге бір еркекше? Екіге бір төбелесесің ба, еркекше? Төбелеспейсің ба? Честно. Қашып барады. А, анау дауысы ұқсайды, Микс ау деймін анау, е. Е, Микс, сен ба, е? Ё-моё, е, мынау 666 з. Сервер ғой, егер бір Е, бұл Микс. Е, Микс екен ғой, ё-моё, достар, бұл Микс және де Тамақ Мико. берексей, өлейін деп отырмын, ойбай. Так, бұл жерде біз Майнкрафтта кәдімгідей өмір сүреміз. Мен бірінші рет ойнап жатырмын, сондықтан дым түсінбеймін. Бұлар да бірінші рет ойнап жатыр, әйтеуір бірдеңе түсінген сияқты болып ойнап жүрміз. Кеттік, ал енді бірдеңе істейік. Не істейміз? Так, Ең бастысы үй керек. иә, салу ең керек. бірінші, достар, қараңғы батпай Иә, тұрып, салу. яғни біз үй салып алуымыз керек. Зомбилар түнде шығады екен, сондықтан сол зомбилардан қорғануымыз керек та. Е, қараңдар, мына жер әдемі, карьера ма, бірдеңе тауып алдым мен. Шахта, Ё-моё, аңғар, достар, үңгір бар ар жақта. Келдер, төменге түсейік. Да. Түсіндіріп берейін сияқты, өздері бізден жақсы білетін сияқты ғой. Иә, подписчиктер Иә, кең Майнкрафт. айтпақшы, біледі. Е, мына қара, мына жақта Солай үй етеміз, сияқты достар, бірдеңе. комментарий жазады. Үңгір ма? Комментарий, достар, былай жазған дұрыс деп ойлаймын. Ка. Ағашты қолмен де, топормен де шабуға болады. Мына жерде көп комментарий жазған екен, достар. Жақсы, достар, біз де жазайық онда. Ә, достар дей бересің ғой. Онда, достар, а, онда, иә, достар, біз былай жазайық онда, Ә, достар. Видео түсіріп отқан жоқсың. Түсіріп отырмын, міне, төбеде. Осындай көрінбейтін рекорд істеуді біліп алдым. Жақсы, онда. Біз не деп жаздық? Майнкрафт 1.7.10 версиясын ойнап жазып кетейік, достар. Версиясын ойна. Керемет дейік. Көне версия дейік. Көне версия. Версия. Жазалық, достар. Сосын тағы бір пікір жазайық, сосын болды, достар. Сосын осы видеоны көретін боламыз. Итеріп, итеріп тастамаңдар енді. Өйткені мен түсіріп отырмын, не жазып жүрмін, достар, қазір. Ай, ай, болды. Ой, шықпа, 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 болды. Базақ зомби. Үтір қайда? Үтір. Скелет. Скелет осылай жазылады, достар. Крипер. Біліп алсаңдар болады. Крипер. Достар, тағы бір монстр. Тұр ғой точка. Мә, құрыш, точка емес, үтір салу керек. Ой, точка. Крипер тағы, ой, өшір. Ана моб бар. Ұшып жүретін. Басқа мобтар. Басқа құмыржықтар. Бомбтар. Құмыржықтар. Ha. Криперні үтір бассақ, бүйтейік, басқа құмыржықтар дейік, достар. Өйткені ол білмеуі мүмкін мобтар десек, достар. Сондықтан құмыржықтар дейік. А, жоқ. Тар, міне, осылай жазасыңдар. Осылай жазсаңдар болады. Осы комментарий ұзақ жаздым өз басым. Осында келетін болса, кешіріңіздер. Ол мен кінәлі емеспін. Так что, блядь, Монстр жастар. кінәлі. Давай осы жерде өмір сүрейік. Қазір. Мен қылышты, короче, қылышты бір жерден тауып алдым, жерде жатыр Е, екен. Мико, мына қара, мынау алтын ба? Ой. Ұры, Басым бір қылыш. Ей, қолмен сындырма. Кирка бар. Микс, Микстің инвентарын қара. Ё-моё, бір талай зат салған ғой Микс деген. Ой, алмай, айтпайды ғой еще, прикинь. Ё-моё, енді Микс табу Простите, қиын болады. достар. Микс, қайдасың? Ой, Микс. Алло, алло. Так, түн батады қазір, Миксті табу керек. Микс қайда енді? Ана Так. вышкаға баратын, вышкаға не Вышка. салып қойған. Так, вышка. А, Вышка? әне, вышканы көріп тұр, әне алдымызда екен. Е, ұрып отыр А. мен. Ё-моё, Микода өтірік а деп қойды, шапалақпен тәрт жіберді жағымнан. Мейс, бұрт деген. Артық кетіп қалды. Е, Алик, мынаны қара, е, не тауып алдым? Ана қара, ана, өрмекшінің көзі дейді, прикинь. Жеп көр, жеп көр, пайдалы. Е, человек паук болып кетесің, Алик. Жеп Так, көр. так, так, ені басамын. Так, ені басамын, достар. Сыра говядина дейді ғой. Ей, А, жаңа мынау, берген мынау, мынау, мынау. заттар. Паучий глаз. Ей, человек паук Ё-моё. паук болып кетесің. жеп көр. Ё-моё, давай, жейін ба? Қараңдар, Жеме, давай, давай. жеме. Менің заттарымды қайтарың, е, Е, ұры. ана Микода, Сенің Микода бәрі. заттарыңды зомбилар ұрлап кетті. Е, ол жақта жоқ, ей, бізде, бізде заттарың. Е, достар, қараңдар, не сен не болды? Әкел маған Қараңдар, қылыш, е. кирка заттар Қараңдар, бер. е, мен деген мына мына пауктың көзін жейін деп жатырмын, е. Давай, шынымен Е, жеуге е, бола ма? уланып өлесің, е, Е, жеме. өліп қалмайын ба, е? Е, уланып өлесің. Білмеймін, мына Микс Иә, Бірақ Майнкрафт. саған, е, саған әсер етпейтін шығар бірақ. Давай, давай, көрем. Ал, жеп жатырмын. О, жүзім бер. А, жүзім кетіп жатыр. А, басым кетіп жатыр. Алик, О, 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 нормально, нормально. Ұстадым, өз өзімді ұстадым. Е, әліңге қарашы, әліңге. Мені өліп қалады деп ойладыңдар ма? Давай, Маған салайық. кирка, қылыш бер, Ой, ай. осындай шыға Кеттік, берді. үй салайық, кел, мә. Қылыш па, саған зат Тұрмын, қарап отыру керек. Мә, Достар. Ағаштан салайық па, или тастан салайық па? Е, мынау бітті ғой уже. Ей, нормально. Мә саған онда. Е, үйден заттан салайық, ағаштан, тастан. Жерден салайық. Так, саған кирка ма? Кирка менде. А, біреуі бар екен да? Мә, мынаны бере салайын. Мә, ала қойсаң. Біқты ағаш көп екен. Так, менде новый кирка бар. Вот. Е, саған пышақ берейін, мә, Микс, қылыш. Так, достар, осылай. Мә, Микс, қаяқтасың, мә. Бері қарай, бері қарай, қара. Мә, срогы бар пышақтың. Нормально. Лопата тауып алғансың ғой. Кеттік, так, менде кирка бар. Не істейміз енді? Мына жерден үй саламыз ба, мына теңіздің жағасынан әдемі қылып? Өздерің шеш. Көлдің, давай, Не, көлдің не ма? жағасынан. Не жоқ па? Не жоқ па? Балта. Е, Ағаш. бізге қарын ашып жатыр, е, тамақ жеу керек, е. Киім ал. Қуанышқа, міне, мына жерде тұрады. Говядина деген бар екен менде. Давай. Давай, давай, сендер үй Кеш салыңдар, жасау мен керек қой тамақ бірдеңе. іздеп келейін. Ойбай. Затты осылай жей берейік па? Так, менде де говядина бар, прикинь, сырая. И, Сырая, ол шикі. давай енді пісіретін зат салу керек қой бізге деген. Давай, не, не қалай саламыз енді? Так, оны қалай салады? Давай, өздерің бірдеңе Тастан шешіңдер. жасау керек. Мен мына жерде. Қазір, е, түн батып бара жатыр, е, уже. Иә, иә, давай, давай, тездетіңдер. Дубовый Үй салыңдаршы доски сендер, деген мен бар екен. ақша тамақ жинаймын өзім. Давай, ағаштан сал, ағаштан, давай. Давай, давай, доскиден ба? А, кеттік, бір тазалау Давай, жерді давай. тауып алайық. Е, осы жерге Или салмаймыз ба? жағадан саламыз, а? Жағадан, иә, осы жерге бүйтіп. Давай, давай, Төрт пышақ жағадан менде үй сал. 64-і бар да, осыны сала берейін ба уже? Мынандай қара, Мико, қара. Міне, мынандай. Заты мен потолок зат Е, істеймін. а, Пол, пол істеймін. фундамент, фундамент па? Иә, фундамент. Давай, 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 давай. О. Ағар түсіп жатыр ғой. Е, болады. Түсіп кетпей ме ары қарай енді? Так, енді. Так, мына жерді аламыз. Мына қара, мынандай бар менде. Бола ма осы, көбейтіп алу керек па или? Көбейтіп ал, көбейт. А? 59 бар менде. Ё-моё, достар, қараңдар, мен үй салып жатырмын, прикинь, басталды үй. Серверде келіп Так. тұрмын, көрдіңдер ғой. Осылай, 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 Мына жер астына үй салып тастаймыз қазір. осылай, осылай. Вот. Так, мына жақты қоршап алуымыз керек қой енді. Осылай. Так. Зомбилар күлмей үшін Вот, құрастырып достар, қараңдар, жүресің. мен үй салып жатырмын. Мынаның үстіне мініп алып салу керек екен ғой, да? Уху. Вот, мынау рахат Где қой, вы, достар, қараңдар. пацаны? Е, менде мынандай бар екен, Алик, Теңізге қарай пеш кел. дейді, пеш. Е, біреу келе жатыр мына Ой, жаққа. зомби. Ойбай. Өлтір, өлтір. А, Ема. жүзін азайтты. Ой, ей. Давай да сен Алик, алда, алда. ұрма, ей. А, сен ба? Та, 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 та. Ана қара, сабалап жатырмын мен. На, на, на. О, өлтірдім. Бронясын берді саған. А? Броня берді ма? Берді саған, шортиын. Шортиын? Маған бер, мен киіп алайын. Қой, нейс. Так, мен үстін тағы бір этаж, бір этаж салып келемін да. Киіп ал шортиді. Майнкрафт өлең күшті компьютерде ойнасаң ше. Так. Жоқ, броня анау, броня. А, броня черти ма? Қазір киіп алармын. Мен компьютерде Так, бір мына рет ойнап үйдің көрдім, ең бір соңғы емес, этажын екі рет салып ойнап тастайын. көрдім, достар. Так, Так, вот. пешке нақа салып қоямын онда мен. Қыдық секіріп те сала беруге болады екен ғой, да? Ё, рахат қой мынау, достар. Е, жарық жанды ғой бізге. Мә, пеш жанды. Пеш істедім оны. Так. Е, Лайфхак. Микс таба алмай жүрсің ба сен бізді әлі? Не жүр ғой? Миксің. Телепортация А, келді ма? жасауға болады. Болды, гүл алып жүр анау жынды. Тамақ, тамақ, тамақ. Так, мынаны бүйтеміз. Қараңдар, достар, үй салып жатыр. Енді төбесін жабу керек миксі. Тамақ салың, микс, кім тамақ жар? Та, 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 тамақ па? Так, Иә. так, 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 достар, қараңдар, тамақ. Менде бір сырая говядина бар. Так, Мысалы, мен жеп пісіп жатыр, пісіп жатыр. Пісіп жатыр, қазір мен жеймін. М. Так, Сен жейсің. е, алып алды ғой, е, біреу. Ал. Білмеймін. Кетіңізші ары қарай. Өзім жейін деп жатырмын. Ой, Пеш, Алик так, тамақ. жанып жатыр. Мына жерден тамақ шықпай тұр ғой, нәйіс. Біреу алып алды. Е, алмаңызшы. Ё-моё, Мико, е, әкел, е. Е, әкел, ана қолында тұр, е, әкел, мен қарным өліп барады. Е, жаңа көріп қалдым мен, өліп баратырмын, өліп баратырмын. Ай, ай, ай. О, так, қараңдар. Стейк, ё, стейк тығып алған мынау еще. Базар жоқ, төрт стейкті бір жеп тастадым. Ё-моё, мен сонда ашқарақпын ба не? Базар жоқ. Так, Маған да, е, маған да е, мына тамақ керек. Мынаны жабу керек, е, бүйтіп. Так, Жаным аз екен. мынаны. Вот, достар, мен дұрыс салып жатырмын ба? Так, сен. Ой, ана ар жағын артық салынып кетті. Так, земля дейді. Землямен саламыз ба, енді немен саламыз? Чёрт Земля. дейді. Потолок жабуға болады. 15 ағашым О, бар. броня үш дейді. Бәрі достар, бізге видео шығар. Қалай киіп аламын? Қарап отырайық, достар. Киіп шығамыз. А, Сөйтіп чёрт тұршы. қойдым ба? Так. О, Свеча бар ма, свеча? О, қойып алдым, е. Жеге, қалайсыңдар? Е, болды, осыны жап енді үстіне, осыны жапшы, дәл осылай. Вот, свеча жоқ, микс жасай аласың ба? Достар, лайктарын басыңдар, қараңдар, біздің үйді қара. Бұл енді бастамасы. Келесі серия бар. Жүруге. Қарашы. Микс қара жан жағыңды. Осындай қатып Судағы кетті. монстр А, судағы. судағы ма? Ана жақта қой көрдім. Мә, 20 сағат Қойдың бұрын. терісінен кровать Секіріңдер ішіне, жабыңдар есік. Так, мына жақта есік шығарып қою керек па су жақтан, походу. Осыдан бір видео емес, тағы видео көреміз. Достар, қараңдар, ішін қаза береміз. Вот. Бізге деген есік, есік, а есікті мына жақтан Ішін үлкейте береміз, достар, қараңдаршы. Так, енді біздерге о, 17 доллар тауып алдым мен мына жерден. Ешкімге айтпай қалтаға тығып аласың ғой ондайды. Так, Видео мұндай так, айтып қойдым ба или, а? Өте серверде шығады, достар, сервер ше. Ей, мынау есік па? Серверде көп Иә, адамдар болады. есік бұл. Так, бір блок қоясыңдар ма? Болды мына жерге, жерден. А, есік бар екен. О, аналар аша алмай ма? Төбесін жауып таста. О, күшті. Так, мен мына жақтан бөлме салып жатырмын, достар. Қараңдаршы, Майнкрафттың рахаты, үй сала бересің да, күшті. Өзің қалаған үйіңді саласың ғой. Так, мына жаққа біздің фанаттарды шақырсаң, ойбай, толатын сияқтымыз ғой, да? Өзіміз Давай, давай. Майнкрафттан ертең дамып жатсақ, достар, сервер ашып Қараңыз, кәдімгідей. сервер ашуға болады, сервер Е, өздері. енді Мынандай бізге бар екен. свет керек, аналар есіктен кіре алмай. О, о, мынау қосты. Жаңа бір зомбиден үйден түсіп қалған ғой. О, базар жоқ, көзі көрмейтін зомби ау деймін да. Походу, свечка істетін. Так, мына жерге де бір есік керек. Так, Ішіне. е, бізге кровать керек қой. Кровать. Оның не үшін ұйықтаймыз ба не? Е, ұйықтап түнде сразу өткізіп А, жібереміз. мен ұйықтамайтын шығар деп ойлап едім ғой. Так, вот, міне кең әдемі бөлме. Мына жаққа үшеуміз А, жатамыз. ақшаны Микс қалай табады шетке салып қойсақ, осылай қоямын, табады түнде екен ғой, жел жіберіп. достар. Иісі мына Бәсе, комната ана магазиндерін сатып алшы, осылай да бар екен ғой. Иксті Бірақ басқа жерде жаққа шықпайды, тек серверде Икс шығады. өзіңе бөлме Серверде жасап ойнау алайық. керек көбірек. Вот, әдемі, Сервер қараңдаршы. жұмыс істемейді бізде. Қайсы біреуін Ой, берші ол маған. дұрыс емес, компьютердегі компьютерде ойнаған дұрыс деп ойлаймын. Ё-моё, қайсы тамақ? Е, ойын Е, жоқ. шу, е, аңғарай, біреуін алайық, е. Е, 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 мынау алмай жоқ алма, та. е. Е, Миконы, Мико бірдеңе қылып алып алды. Е. Мен емес ананы алған. Е, Е, тамақ пісірші. Е, мынау алма емес, тамақты. Соны айтамын, мә, Е, жер қандай тастадым тамақ, сендерге. тамақ жоқ. Так, достар, қараңдар. Енді біздерге не жетіспей Компьютер тұр бұл жерге? Телевизор бар ма? Бізге телевизор. Міне, мына қара, пляж, пляжға Жоқ, вид, мына Алик. қосса Окно, да, терезе. Әдемі, әдемі, қараңдар. Ё-моё, күшті. Мен мына черт үйім қалай болып тұр? Нормально болып тұр ма? Аза. Қайсы, қарап жіберейін. Туф, алтын ба? Базар жоқ. Е, Қырласып. зомбилармен аяғымен тебемін ғой. Отақ деп, отақ. Тебілмейді Істеп ғой. жатсың, е. Е, мис. Абайда. Е, мынау жерді жеп қойды, жынды. Қарны ашқан бәле. Ё-моё, жерді жеп жүр, құм жеп жүр анау. Так, есікке менде мынандай бар. Тебілмейді ғой. Вот. Так, мынау Енді өзі модтар бір бөлме жиі болды. жейтін. Так, сендер Е, де газ біз есік жасай аласыңдар ма, жеге? Мына қара, сундук. Так, мынаны былай ештеңесі тұра берсін де, ашық өртеніп кетер, пожар болып. Заттарды салып қойдық ал, жігіттер. Вот. Е, мына жерге есік, е. Міне, мына жерге есік. Есік керек. Мына пештің үстін жауып қоюға бола ма? Пуф, әдемі де. Әдемі. Енді мына жерге есік керек. Мына жерге о, Есік. кіреді. Или керек емес па? Мына жерге тығылып қаласың, зомбиге атса. Так, енді мына Біліп, жерді бәрі былай біледі. былай былай кесеміз. Есік қойылды ма, не? А, базар жоқ. Тұрасың ба, е, есік жап десе, үңгірде тұрамын дейсің. Иә, үңгірден жер салып жатыр айтпақшы. Міне, мына жаққа Микстің бөлмесін салайық. А то қазір ана бөлменің иісін сасытып жүрер. Так, енді бізге кровать керек қой, да? Иә, иә. Так, так, Микстің мынау, Микс, мынау сенің бөлмең, иә, кішкентай бір бөлме. Оған қара, фиолет өзі түсіп қалды. Алып алдым. Так, міне 12 доллар. Мә, менде 43 доллар бар, е. Доллар не істейміз? Бірдеңе сатып аламыз ба? А? Так, Сатып есігін алып жауып қоямыз. отырсың. Фу, достар, базар жоқ. Е, мынау үндемей бір. Е, мына сандық шығарған. Мынау Иә. біздің сандығымыз ба? Мына қара, ішін қара. Так, Өй, мынау кімнің іші? сандық. О, сандыққа бірталай зат толтырып жатыр. Давай мен де толтырып қояйын, мә. Сосын менде мынандай гавадина бар. Сақатты қара, Алик, Алик, видті қара. Е, мына әдемі. Қайсы? Ба. Қайсы, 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 қайсы? Базар Ё-моё, е, мен секіріп жатырмын, а. Е, күн шығып кетті. Ей, Ей, мынау. не мынау? О, терезе. Мынау баяғы заман. Мынау деген как будто қара, қара қазір. Сыртты қара. Қайсы? Апа, самса бар ма? Ё-моё. Апа. Жоқ, бұл Біздің демей. үйіміз мынау. Пока біз ертең жерден әдемі жоғарыға үй саламыз. Пока мынау деген бір түн, екі түн тұруға болатын үй да. Так, енді бізде не бар? Менің инвентарымда не бар? Қарап жіберейін қазір. Мына жаққа толтырамыз ба, жеге? Менде, иә, қайық бар, иә, менде, иә. Қайық жүр. Міне, Мә, менде шерсть жүр, так, шерсть. Шерсть дей ма, так, каменный, так, мынауда тағы бірдеңе бар. И мына жерде тағы бірдеңе, желез бар екен менде, палка бар. Нормальный. А, Так, иә, бұл каменная кирка бар. Мына каменный кирпа, а, кирканы мына жаққа қоямыз. И сосын менде мынандай бар. Балта ма, не зат мынау? Каменный. Бревно бар ма? Бревно. Ой, достар, осындай шығады, не білмеймін. Это әртүрлі видеолар көп, достар, оларды Так, келесі серияда көреміз. Осы серияда бір видео көріп шығарамыз. так. Міне, мына жерге тастап жатыр менде бар заттың бәрін. 20 Так, сағаттан. иә, доски, сосын камен. И мынау бар. Болды, менде үш инструмент қалды, короче. Қалған бәрін бердім. Мә, ана жерге Ема, Алик, қара. Ой! Мынау броня киіп алған е. Менікі ма мынау? Мынау менікі ғой да, жаңа білмей тастап жібердім мен. Походу, достар, комментария жазыңдар. Ема, мынау менікі анау. Так, е, енді бізге кровать жасау керек, е, жеге. Так, Алик, е, маған қанша? бревно беріңізші. Терезені ашып қой, е, таң атып Алик, жүр, кеттік ұрлықшы. далаға. Давай, давай, давай. А, өшті ашамын. Анау менікі деп ауызда Е, түсірмейді. үйімізге бір белгі жасап қоюға болмай ма? Е, біткен. Қазір адасып қаламыз ғой. Ал, видео осымен аяқтаймыз деп ойлаймын, Жерді давай достар. жерге бүйтіп. Иә. Осы видеоны аяқтайтын боламыз. Ең бірінші осылай істеп тастайық, өйткені осылай істеген дұрыс. Осының жалғасын келесі серияда көретін шығармыз. Басқа видео көреміз онда. И біз видеоны бастаймыз. Яғни аяқтаймыз, бастаймыз деп сол. Міне, менде Майнкрафт бар, міне. Міне, осында Майнкрафт. И сосын осы не бар. Көрінбейтін істеу үшін осындай болады. Сіздер де жақсы, онда видео аяқталды. Міне. Осы менің түрімді көргілерің келсе, осы менің түрімді, 10, 20 лайк осы серияға. Жақсы, видео аяқтаймын.